естідіңдер ақша? Алло. Алло, жиен, жаңа көңіліңе алып қалмадың ба? Жаңа ашуланып тұрғам ғой просто. Не қылдың жаңа? Ракета ма бір бәле деп жатыр едің ғой? Жаптың ба соны? Жоқ, нағаш лета ғой. Қазір жабылады. Жиен, сол қалаға келіп жатырмын. Болды онда нағаш, давай. Тұра тұр, давай болғанда. Мен что-то Шымкент сәл ұмытайын дептім ше. Күтіп ал, құдай қаласа 1 сағатта болып қалам. Болды нағаш, келген соң сонда. Қалай болмай жатыр? Братан, өтініш, айбеттеш, братан, кешірші. Тұш, братан. Айбеттеш, қателігім, братан. Жаңа мен ұрған не болды? Оны өткізерін. Боксерім, братан, мен негіз. Ондайларыңды айтып қоймайсыңдар ма? Мұнан ешкім естімесін ұйықтап қалғанымды. Ақыма, брат. Болды, братан. Короче, кешегі ақшаны тауып қойыңдар. Сен таппай ақ қойшы. Ертең болады кеш. Ертең болады кеш. Бүгін істеп сақ, ертең болады кеш. Ертең болады кеш. Бүгін істеп сақ, ертең болады кеш. Негр! Mais baixo, eu sleep, baby. Болмашы трек, true, baby. Ассалаумағалейкум. Уалейкум ассалам. Қалайсың, Жиенжан, амансың? Жақсы. Қашан келдің? Среда күні келдім. Қазір келдім де, көріп тұрсың ғой. Нағаш, атам, апам, ауыл, туған, жием, бөле, нағаш, туыс, тауық, қой, қора, жылқы, қалай аман есен ба? Келесі сұрақ. Сәл сұрағыңды очерттің өзі, қайсысына жауап беремін мен? Нағаш, енді сен көргеннен қуанып, бір сағынышын басып, бір қуаныштан қойып жатырмын ғой. Бүйткен қуанышың шешесіне рахмет сен. Бүйтіп қуанбай ақ қойшы вообще. Нағаш, жолдан шаршап келдің ғой, бір қарның ашқанша жүрсе тамақтанайық та. Жоқ, жолда 3 мезгіл тамақ жеп келдік, іс жерден тоқтап, қамыра қот берді. Конечно, жолда шаршап қарным ашып келді. Қызық сұрақтар қоясың, жиен. Нағаш, сен соңғы кезде бірден ашуланатын болып кеткесін, что-то сен үйлену керек ау уже сағанша. Үйлену керек деп сен айтпай ақ қойшы. Бүкіл әлем айтып отыр маған үйлену керек деп. Білемін оны өзім и так. Қарным ашты, жолдан шаршадым. Жүрші, тамақ жейші. Болды, мана жүрсей. Бірақ сонда да үйлену керек ше. Үйленемін, сұрақ қоя бермеш. Ассалаумағалейкум. Бауырым, қалайсың? Алмалардың бағасы қанша отыр? 450-550-ден ғой. Құрмаң жоқ па? Қалағаныңыз. Жоқ, сау аламыз ғой. Бағасы бір шара? Бірдей ала беріңіз. Бауырым саған құртырғанша бір анекдот айтып берейін. Бір күні бір журналист апамыздан сұрап жатыр дейді. Бір 15-20 бала босаныпты. Себебі неде десе, просто өзім қызғам да депті. Что-то анекдотым қызық болмады ау, саған өлең айтып берейін. Алатаудың биігінде, ойнайықшы биігінде, жалынатқан жас жүрегім жанып барады. Қой, ақшаң төледі, тащымды жерден. Анекдотмен бірге. Рахмет. Саудаң болсын. Звондап қояйыншы, бір қаяқта екен бұл? Жетіпті ма, жетпепті ма қалаға? Шайларыңыз, не қалайсыздар? Кірпіш қалаймыз. Квадрат метр, мың теңге. Менюді әкелсе бірінші сосын береміз ғой. Ойбай, кешіріңіздер. Жынды ғой? Жиен, короче, маған үйлену керек. Білесің ғой, жолым болмай кетті ғой. Ана жұмыстан да шығарып жіберді. Ана қызыммен де айырылысып кеттім. Өзім жүрген қызымның, прикинь, қазір 6 бала шағасы бар, Скоро батыр ана болайын деп жатыр. Өзім жолдас балдарым бар ғой, танисың ғой бәрін. Жолдас балдарым бәрін бала шағасы бар. Магазиннен памперс алады. Мен жүріп магазиннен пиво алып. Нормальный пиво болса мейлі ғой. Свежий крышка алған еще. Жұрттың балдары ұқсап миллер істен болады ғой.
Осыдан көтеріп кетейш, миллер алам. Сен өз дұрыс көтерілейін деп атсың ба? Или миллерге бола ма? Қандай мақсат қойып ағасын алдыңа? Не болды жем? Скандал шығарып не ерді? Әшін әзіл деп отыр. Не, юмор түсінбейсің ба? Маған сол жататын жерді бір ыңғайластыру керек болып тұр да енді. Бір айға ма, бір 2-3 аптаға ма, көп тұрмаймын. Нағаш, мен барда жататын жерді уайымдамасай. Біздің общага бар ғой, соған жатсай. Как раз үйленуге қыз іздеп жүрсің ғой. Біздің общагада не көп, қыз көп қой? Құлмаш, қаяқтың общагасы? Жеген, ұят қой. Ертең күледі ғой, жұрт дап-дардай басымен общагада жүрем ба мен? Қой ұят болады. Ана группаластарым айтқан бір ауыз, солар тауып береді. Жаңа официант не алды менюді? Сол құрып кетті ғой? Жоқ болып кетті ғой. Афикош! Сен осы жерден болашақта маған тұрмысқа шығасың ғой. Сол кезде махрге не сұрайсың? Маған ол зат аса қатты маңызды емес. Қанағатшыл болу керек қой. Оған сен бақытты болсаң болғаны. Камера 75, iPhone 11 Pro Max и Dyson. Бұл жаман қанағатшыл екенсің, е? Басқа ешнәрсе керек емес пе еді? Негізі керек қой, бірақ Ей, кімсің сен? Не тығып отырсың? Маға сен бачы адам зәресін алдың ғой. Бәң қорққандай. Не тығып отырсың археолог ұқсап? Іштеге жаңа кілтін жоғалтып алған ем. Кесе іздесіп берейін. Жоқ ой, іздеспей ақ қой. Мен жаңа алдым. табылады қазір сол. Негізі желаниең болып тұр ма іздеуге? Желание зерттеуде ғана болады. Айбаш, не айтып отыр? Қой ше, давай. Бір белерді айтады осы ше. Негізі не үшін жинап отырық? Азамат ше, группалас. Иә. Кезінде оқудан шығып кеткен. Соның құрметіне сол қалаға келіп жатыр екен. Ол қаяқта? Ебайды қалай тауып келдің сен? Тарихтан тауып келдім. Местопалка жіберген жоқсыңдар ма? Сол арқылы таптық та. Амандасайық та. Амандасайық та. Группалас. Сен уже ашуланатсың ғой, әңгімең бәрі палқы. Неге сен жүйкең тозған, Нәпсін қозған деп қой. қатының божбан, Қазақстан футзалдан озған деп қой. аяқ киім тозған. Баклашка ол. На бекем қуып кеттіңдер. Жүріңдер, дастархан дайын. Как раз шай ішіп әңгіме қыламыз. Жігіттер, не істеп жатсыңдар жалпы? Не тіршілік? Қалай күн көріп жатсыңдар өзі? Не істеп жүрсіңдер болғанда тойханам бар. Соны айландырып жатырмын. Жақын арада ет магазин ашқам, Нұрот деген. Солармен күн көріп жатырмық қой. Досан, сен не істеп жатсың? Сол қалада 4-5 ломбардым бар, 1-2 движение бар, тағы басқа. Шүкір болады, сонымен жаймен деп жүріп жатыр. Ержан, что там сенші? Мен жер планетасының президентімін жекчандар. Ой, үшін бездельникпін десе, короче. Таза бездельниктің әңгіме. Қысқасы жігіттер, қалаға келу себебім Құда қаласа көтерілу керек болып тұр ғой. Білесіңдер ғой менде, жұмыс жоқ, ақша жоқ, қатын жоқ. Қалаға келіп кішкене көтерілсем ба деп отырмын ше, жұмыс істеп. Соған енді маған жігіттер бір айға демеймін, хотя бы бір аптаға бір тұратын жер керек болып тұр ғой. Жотам қайсың үйге қарайын? Қой жігіттер, мен тұрайын, жүрейін. Балам сәліктен алып уақыт болып қалып. Екеуміздің баламыз бір садиктен емес. Бұл алып жүр жүргенде. Жақ. Тет-тек болып қалған мұндай үйге қып-қызыл екен ғой кәдімгі. Доспыз деймін еще. Кімнің кім екені осындай да білінеді да бауырым. Мошенниктің әңгімесі оның артық.
Досым, сен көмектесетініңді білген маған. Красавчиксың ғой сен. Көмектесем деп атқан жоқпын. Кіргізбейді да үйге. Жынды ма? Кім кіргізбейді? Не қыласың, кіргізбейді да. Ой, айтсай, кім кіргізбейді? Біреу. Біреудің аты бар шығар, айтсай. Қатыным ал. Сен түгілі әке-шешемді қарттар үйіне өткізіп жібердік қой. Сорлы қатын болды, сол үшін ажырасам ойдым менде. Не ап, маған проблемаңды айтып көттің? Сен конкретно айтсай, үйіңе кіре аламыз ба, кіре алмаймыз ба? Кіре алмайсың. Бар кетсе онда аналардың артынан. Не отсын? Жұртты мошенник деп қояды, подкаблук. Өлгенше тарттың ба енді? Кетті көп. Болмаса айдайсың ба? Жиені келсе тай берген, нанға жағып, май берген, алтындай болған ағашың, табасың мені қай жерден? Айналайын жиен жан, күнім саған қарап қалды ғой енді. Жан, общагаңа кіре алам ба? Ой, жаңа кісі оғадыр ең. Ой, бай группаластарым бар, анау-мынау. Солар күтіп алады деп айттым саған ағаш. Жаманның жолдасы көп, жанына пайдасы жоқ деп. Жүрсің енді үйсті. Жиен не ап, мақалдатып беттің? 30 мың теңгелік тамадалар құсап. Конкретно айтса, кіргіз аласың ба, кіргіз алмайсың ба? Бол, нағаш, келе берсе бір нәрсесін қыламыз ғой. Таксимен кеш, өзім күтіп алам. Давай, адрес қазір местополка тастайым. Шотты дей саласыз ба? Ма, бұлар шотты да төлемеген ба? Төлемеген ба? База жоқ. Шотты кассаға төлей салайын мен онда. Лақтырып кетпейсіз ба? Лақтырып көтпейін ғой. Мақұл. Шот төлемейсіз ба? Шот төлеп қойдым ғой официантқа. Жынды ғой, мен алаяқ көріп алдым ма? Райым. Ей, Райым деймін. Ау, не болды? Нағашым общага келіп жатыр еді. Кіргізу керек. Қалай кіргіземіз? Болды, кіргізіп аламыз ғой. Уайымдамасай, как всегда идея бар ғой менде. Серьезно айтып жатыр мен. Жындымай, серьезно айтып жатыр мен да. Айтып жатырмын ғой, кіргізіп аламыз, идея бар деп. Сен идеяларын білеміз ғой. Либо лотокта жатамыз, либо біреуден қашып бара жатамыз. Пара жеп қой сенікі. Уайымдамасай, брат, бұл жол точно болады. Шақыра берсей нағашыңды. Ана кісі төледі ма шотты? Саған төлеймін деді ғой. Ай бе, төлемеген болыпты ғой. Қанша болды, көрші? 73 мың. Штрафың құтты болсын. Бұл кредит бар еді? Иә. Қанша еді? 130. Квартира бегі қанша еді? 50. Күнде қанша аламын мен? 3 мың. 3 мың теңге. Негізі кіммін мен? Официантсың. Официант. Жіп бар ма бірден көрші? Арқам ба? Не аласың? Асылам. Қылсам жете алмайсың бәрібір. Қалайсыңдар жіттер? Шүкір жақсысың ғой. Четко, жақсы ғой. Ты вот что там, қаяқтан келетсің? Сырттан соң, жаңа сыртта дони көріп қалам. Археолог саттымыз келем жүр жер-жерше. Бір өлі білдіріп жүр осы бала. Біздің дони ма? Өзіміздің дони. Сол бала соңғы кезде бір нәрсе бүлдіріп жүрші. Алдым полицияға ұстап. Бүгін бір бәлет тығып жүр. Что-то ұнамай жүр соңғы кездерші. Соны мен де байқап жатырмын негізші. Менше тамыр ұнап жатырмын ба саған? Сен вообще ұнамайсың маған. Ой, не істеу керек саған мынау үшін енді? Бич, Каспийге кірші. 5 мың теңге алдыршы маған.
Номеріңді айтшы, жалмауыз. 707. Дальше айтшы. Жын ұрып кеткен ба? Бүйтіп ұнамай-ақ қойшы. Братан. Кешір. Нормально. Братан, кешір. Ёб твою мать. Брат, кешки пиша бойты. Брат, қойшы не аласың? Скорый қалсан. Брат. Олар кесе биттер бізді, брат. Апарып тастайық. Мектер кеме атты. Брат, баш кет. Жүр. Камера жібе. Құдай өзін кешіре гөр. Енді уақтырмайым. Содан болды дейм, ойбай. Жақсы бетті, артынан берсей, неме егет болды? Бәрі дайын бәке, бәрі дайын. Әдейм. Не дайын? Ештеңе дайын емес қой. Бәрі дайын бәке. Ойындамаш. Дайындап қоймайсыздар ма студияны? На, жаз. Сериал түсіреміз. Мировой уровендегі сериал түсіреміз. Мировой уровенде. Біз квинчик болғаннан кейін Райымбек. Бізді бүкіл дүние жүзі көретін сериал түсіреміз, Құда қаласа. Болды. Сериалдың аты қалай? Себепсіз сезім деген сериал. О, әдем. Сериал қалай болады? Сериал былай болады. Сериал мына басталады. Таксимен келеді, пойызбен келеді. Самолетпен ұшып кетеді. Күшті сериал болады сондай. Мынауский болады. Мировой уровендегі болады. Так, бүйтеміз. Қазір енді мен 3-ші сериал түсіре берейін барып. Сен көмекке кел. Тентек па кетіп қалған ес. Так, достар, Southside Media каналына тіркеліп қоямыз, колокольчикті басып қоямыз. Райымбек, бошы. Бол. Лайк, комментарий жазып кетеміз, қолдап кетеміз. Біз 3-ші серия кеттік.